Жаңаөзен қаласындағы Қызылсай ауылының тұрғындарына тегін медициналық көмек көрсетілді. Отан отбасынан басталады атты қайырымдылық акциясы аясында жүргізілген дәрігерлік тексеруге әлеуметтік жағдайы төмен отбасылар тартылған. Қызылсайдан тілшіміз әңгімелейді. Дәрігерлер медициналық бұл шараға жан-жақты әзірленген. УЗИ, ЭКГ тағы басқа соңғы үлгідегі аппараттар әкелінген. Бір күннің ішінде УЗИ аппаратына 70-ге жуық адам қаралыпты. Дәрігерлер ауруларының көбі созылмалы сырқаты бар жандар екенін айтады. Профилактикалық тексерулер бізде соңғы жылы қатарынан, 3 жыл қатарынан жүріп келатыр. Қан тамыр ауруларын қараймыз жылда 800 адамдарды. Баладарды біз жылда түгел қараймыз. Биылғы жылдан бастап, осы 2012-ден бастап, бала туу жасындағы әйелдерді де сондай скрининг қарауларды жүргізіп жатырмыз. Жалғас Қаржаубаев Қызылсай ауылының тұрғыны. Ол терапевтке қаралды. Сырқатына шипа болады деген дәрілер алды. Бұл бір реттік шара ғой. Негізі ауылға жедел жәрдем көлігі керек дейді ауыл тұрғыны. Өйткені 5000-нан астам тұрғын кешкі мезгілде бас ауырып балтыры сыздай қалса, жедел жәрдем көлігіне жүгінетіні анық. Бір күн күрт ысып кетті, сонан кейін салқындап кетті. Соның салдарынан салқындап қалған ба, осы тұла бойының барлығы, мына буын-буын бәрі сырғырап салқын деп ауруханаға келді. Бір күннің ішінде 170-ге жуық ауыл тұрғыны медициналық тексеруден өткен. Сырқаты анықталған адамдар диспансерлік есепке алынып, тегін дәрі-дәрмекпен қамтылды. Ауыл халқы үшін биыл 50 орындық дәрігерлік амбулаторияны пайдалануға беру жоспарланып отыр. Сәбит Лұқпан, Қосаман жайлы, Қазақстан ұлттық арнасы, Жаңаөзеннен.